Неге біз шеберлікті дамытуға ұмтыламыз? Бір күні жұпыны тұратын елді мекенге сабақ өтуге бардым. Лекция аяқталған соң басқа аймақтан келген оқытушылар маған келді де, кейбір оқушылардың оқуларына қаржылай көмектесе аласыз ба деп. Мен оларға сонда қалай? Бұл мектептер өкіметтікі әрі тегін емес пе дедім. Әлбетте, алайда біз олардың университетте оқуына төлейміз. Университеттерде солай ғой, өкіметтік емес пе? Тіпті студенттерге стипендия да бермейме дедім. Ол менің айтқандарымды үнсіз тыңдады да, рұқсат болса сізге бір оқиғаны айтып берейін деді. Мен де, айта беріңіз, тыңдап тұрмын дедім. Бізде бір бала орта мектепті 100 балдан 99% көрсеткішпен бітіріп шықты. Оның ақылдылығы, сабақты тез қағып алуы ғажап еді. Бәлкім оның қабілетін барлық адамдарға бөліп берсе де жететіндей қабілетке бай оқушы болатын. Ол оқуды бітірген соң ауылында қалмай, медицинаны, инженерлікті, шариғатты, информатиканы немесе сол сияқты басқа да мамандықты оқимын деп шешкен еді. Бірақ оған әкесі рұқсат етпей, болды, осы оқығаның да жетер, ауылда менің қасымда бол, қой бағасың деді. Мен тыңдап тұрып шыдай алмай, қой бағу деп даусым қаттырақ шығып кетті. Қой бағу. Шынымен-ақ бейшара бала әкесінің қасында қой бағып жүр. Бойындағы ешкімде жоқ қабілеті мен ерекше дарыны бірте-бірте өліп барады. Уақыт зырылдап, жылдар жылжып өтіп жатыр. Ал ол әлі қой бағып жүр. Бәлкім үйленер, балалы шағалы болып, оларды бағып-қағып, өз әкесінен көрген тәсілмен тәрбие берер. Сөйтіп олар да қой соңында жүрер. Мен шыдай алмай, бұл мәселенің шешімі бар ма дедім. Ол, шешімі сол, біз әкесін қойларын бағатын арнайы қойшы ұстау керектігіне көндіреміз. Ол бірнеше 100 риалға оны жалдайды. Біз ол қойшының ақысын төлеп береміз. Ал оның талантты баласы осы мүмкіндікті пайдаланып, өзінің дарынын дамытып, қабілетін шыңдайды. Оған қоса баласы оқу бітіргенше шығындарын өтеп отырамыз. Содан соң әлгі мұғалім басын төмен сала күрсініп, таптырмайтын таланттар мен қабілеттердің иесінің кеудесінде жарқырап жанбай өліп қалуы мүлде дұрыс емес қой. Кейін олар өмір бойы сол үшін өкініп, аһ ұрады ғой деді. Мен мұғалімнің айтқандарына кәдімгідей ойланып қалдым. Шынында біз биік шыңдарға қабілеттерімізді шыңдамай, дарынымызды дамытпай шыға алмаймыз. Маған жетістікке жеткендерден бір адам болса да көрсете аласың ба? Мейлі ол ғылым жолында болсын, мейлі адамдарды жақсылыққа шақыру жолында болсын, мейлі уағыз насихатшы болсын, мейлі сауда-саттықта болсын, мейлі медицинада болсын, инженерияда болсын, немесе адамдардың жүрегін жаулаудың жолдарын үйренуде болсын, немесе отбасында жетістікке жеткен адамдар болсын, бала шағасымен керемет қарым-қатынас орнатқан әке сияқты, немесе күйеуінің көңілінен шыққан әйел сияқты, немесе қоғамда адамдардың көңілін таба алатын адам сияқты, көрші қолаңның, дос-жаранның көңілін таба алатын адам болсын. Яғни біреулердің арқасында осындай қалыпқа жеткендерді емес, өз еңбегімен осындай халге жеткендерді меңзеп отырмын. Қажет болса бәстесейік. Осылардың арасынан осындай биік жетістікке қабілеттерін пайдаланбай жеткен бірде-біреуін таба алмайсың. Ол бойындағы қабілеттерді саналы түрде қолданса да, болмаса өзі де байқамай қолданса да бәрібір. Кейбір адамдар өз қабілеттерін табиғи түрде қолданып жатады, ал кейбіреулер қабілеттерді қолдану жолдарын біз үйретіп жатқандай үйренеді де, содан соң жетістікке жетеді. Біз осы жерде осындай жетістікке жеткен адамдар туралы іздейміз. Солардың өмір жолдарымен танысамыз, жүріп өткен жолдарын жіті бақылаймыз. Олар сол бір жетістіктерге қалай жеткенін жақсырақ білу үшін осының бәрін анықтаймыз. Олар жүріп өткен жолды дәл солай айна қатесіз жүрсек, біз де солар сияқты боламыз ба? Біраз уақыт бұрын әлемдегі ең бай адамдардың қатарындағы бір кісінің Шейх Сүлеймен ар-Раджихимен өткен сұхбатын тыңдап шықтым. Мен ол кісінің пікірлері мен табиғаты тұрғысынан тау тұлға екенін байқадым. Қазіргі кезде әлгі кісі миллиардтары бар, мыңдаған квадрат метр жылжымайтын мүліктері бар, жүздеген мешіттер салған, мыңдаған жетімдерді бағып қаққан, қысқасы жетістікке жеткен жан. Әлгі сұхбатта ол осыдан 50 жыл бұрынғы хал жағдайы туралы сөз етті. Көп адамдардың бірі болып жүрген, күнделікті тамағын әзер тауып жеген, тіпті кейбір кездері тамақ таппай қалған кездері де болған. Ол бір кездері күнделікті тамағын тауып жеу үшін кейбір адамдардың үйлерін тазалап берген. Тіпті ол күндіз-түні магазиндерде, кейде банк офистарында жұмыс жасағанын айтты. Содан соң қалай шыңға шыққанын баяндайды. Ол көтеріліп келе жатқанда, шыңға шықпағанша тоқтамаған. Мен оның шеберлігін, қабілет қарымы жайында ойлана келе, біз де Алланың қалауымен сондай жетістікке жете аламыз деп шештім.
Егер осы тәсілдерді үйренсек, соларды әрдайым қайталап жаттықсақ, сол жолда шыдамдылық көрсетіп табандылық танытсақ қана. Бізді бұл мәселені зерттеуге итермелеп тұрған тағы бір нәрсе, кейбіріміздің бойымызда лекция жүргізу, болмаса кәсіпкерлікке қатысты тың ойлар, яки білім ғылым жолындағы ақылдылық сияқты қабілеттер болса да, сол қабілетті байқай алмай жүруіміз, немесе ешкімнің сол талантты шығаруға көмек көрсетпеуі. Іште жатқан мұндай таланттар уақыты келгенде өзі ашылады, немесе бір мұғалім ашуға көмектеседі, немесе кез келген бір жауапты адам ашады, немесе шын жанашыр бауырың ашуға дем береді. Әттең-ай, мұндай адамдар өте аз. Мұндай таланттар адамдар арасында таралған селқостықты бұзып шықпайынша іште булығып жатады да, бесігінде тұншығып өлуі бек мүмкін. Сол кезде біз ақылды қолбасшыны, шешен уағызшыны, немесе парасатты ғалымды, мүмкін жетістікке жеткен жарды, немесе өмірде нағыз үлгі көрсеткен әкені жоғалтып аламыз. Бұл жерде біз бірнеше қабілеттер туралы баяндаймыз. Егер олар сенің бойыңда болса, соларға мән беруің үшін қайта есіңе саламыз. Егер бойыңда ондай қабілет болмаса, сені сондай болуға жаттықтырамыз. Егер тауға өрмелейтін болсаң, шыңына көз сал. Айналасында жатқан тастарға мән берме, нық қадамдармен өрмелей бер. Бірақ секіріп шығамын деуші болма, аяғың тайып кетуі мүмкін.